Сәлем! Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер! Тіркеліп кетіңіздер. Песочный печенье жасайтын боламыз. 120 грамм сары майға үй температурасында ванилин саламыз, араластырып, қант ұнтағы 60 грамм саламыз. Жұмыртқаның тек ағын қосамыз, сарысын, яғни желтокты алып қоямыз. Тағы араластырамыз біркелкі етіп. Осылай араластырып алып, ұн саламыз. 160 грамм ұн салып, тағы араластырамыз. Жұмсақ, балалар сүйіп жейтін печенье шығады. Разрыхлитель салып, тағы араластырамыз. Мынандай формочкаға салып аламыз. Мен осылай домалақ қылып жасадым. Сіздер осыны ұзынша қылып жасасаңыздар да болады. Ұзын ұзын өте дәмді, жұмсақ, әдемі печенье шығады. Осылай жасап алдым. Печкаға пісіресіздер 180 градус. Осындай әдемі печенье шығады. Жасап көріңіздер, тіркеліп кетіңіздер.